Шымкенттегі флебология және лазерлі медицина орталығында шеберлік сабағы өтуде. Дәріс тыңдау үшін мамандар тек мегаполистен емес, еліміздің әр аймағынан келген. Солардың бірі Руслан Жолдашев. Медицина өкілінің сөзінше дәрігерлерге мұндай сабақтар ауадай қажет. Айтуынша, дәріс тыңдаудан бөлек жаңа аппараттарды қолдануды меңгеруде. Мы производим оборудование, которое применяется в разных направлениях. Біз әртүрлі бағыттарда қолданатын жабдықтарды өндіреміз. Бұл проктология, флебология, лор бағыт, гинекология, амбулаториялық хирургия, урология, яғни әртүрлі медициналық бағыттарда. Біздің жабдықтар бүгінгі күні Қазақстанның барлық қалаларында, жеке және мемлекеттік клиникаларда ұсынылған, және қазір өте белсенді қолданылады. Және жыл сайын осындай жабдықтарды пайдаланатын клиникалардың саны артып келеді. Мамандарға өз білетін Ресейден арнайы келген проктолог үйретуде. Мәскеуден келген Михаил Черепинин науқасты емдеудің тың әдістерімен бөлісуде. Сөзінше, тәжірибе алмасу арқылы да біліктілікті көтеруге болады. С моими друзьями, коллегами из фирмы Медиола. Менің достарыммен Медиола фирмасындағы және Шымкент қаласындағы лазерлік флебология және хирургия клиникасындағы әріптестеріммен біз адамдарға не істеп жатқандарын және неге олар мұны істеп жатқандарын түсінуге мүмкіндік беретін осындай білім беру семинарын өткізуді шештік. Айта кетсек, проктолог қаламызда 11 сәуірге дейін болады. Осы аралықта қала тұрғындарды проктолог қабылдауына жазылып, тексеруден өте алады. Ол үшін арнайы жеңілдіктерде қарастырылған.